қазіргі кезде мына көкелеріміздің айтқан сөздері бар. Қазіргі жастарға дейді, айтсаң бір құлағынан кіріп, екінші құлағынан шығады дейді. Тіліңді алмайды дейді. Ондайда мұндай деп жатыр. Себебін айтайын ба? Бірінші себебі ата-ананың намаздан қашқандығы себеп. Бірінші себебі. Екінші себебі ұлының тілазар болғандығының себебі. Адалынан ас бермегендігінен себеп. Екінші үлкен себеп. Өзінің ұлына, қызына өсіріп атқанда адалынан ас берген жоқ. Осы бір себеп. Ал енді үшінші бұл жердегі себеп халайық діннен бейхабар етіп сол баланың іргетасын қалағандығынан. Яғни сол бала өсіп жеткіншек болғанға дейін ол кісіге дін мәселесі, адалдық пен арамдық мәселесі айтылмай өсірді. Оны өсіп солай жетілген адам ұяда нені көрсе, ұшқанда соны іледі деп халық бекер айтпайды. Ол ұяда арам тамақ жеді. Ұяда қазіргі ата-аналар айтпақшы, не деп тәрбиелейді ұлын? Әй балам, жұрттың барлығы алып келіп жатыр ғой, сен де алып кел дейді ұрлап. Сен де сол жаңалдегі жаман тамақты, сондай бір арам нәрсені алып кел. Не қылады екен? Ана жұрттар сияқты сен де алып келе ғой сол жерден. Жырмыштап болса да, жасырып болса да қойныңа тығып алып кел дейді. Соны өсірген атана ертең сол баласының таяғын жит ертең. Сол баласы ертең алып барып сол әкешесін қарттар үйіне алып барып тастайтыны содан. Сол балаларды арам нәрседен тәрбиелегеннің әсері осылай болады. Бұл сондай бір жағдай да болған. Омар халифаның заманында бір әке келіп айтады. Ей Омар, мені мына перзентім сабады, ұрды деген кезінде Омар ашуланып бұл перзент жаңалдегі баласын алып кел, бұл қандай бұл жаман адам деп сұрастырып қараса, әлгі баласы таңнан қара кешке шейін ішкен жегеніне қарамастан диқаншылық пен өгіздердің арасында мал қораның ішінде өскен бала екен. Оған дінді үйреттің ба? Жоқ. Калиманы үйреттің ба? Бисмилланы үйреттің ба? Алла Құдайды үйреттің ба? Пайғамбарды үйреттің ба? Жоқ, жоқ, жоқ. Не үйреттің? Осылай қадымғы өмірді үйреттім дейді. Еш нәрсе үйретпеген ғой ол, түсінесіз ба? Жұмыс жаса, ақша таппен өткен адам. Сонда Омар айтқан екен. Олың негізі күніге өгіздердің жанында жүреді. Сол өгіздерге айт, ойт деп жүріп соларды сабап үйренген, сізде бір өгізсіз ғой сабай салыпты деген екен. Яғни ол сол малдың арасында жүргесін мал болып кеткен да тәрбиесі. Сондықтан ол әкесі деген, ағасы, үлкен кіші деген нәрсе ол кісіде жоқ болып өседі. Міне қазіргі жастарды өсуіне себепкер болғандар бірінші орында ата-аналар. Енді дейік, жарайды, үлкендерін қоя бердім дейді, әлі келмей қалды, 30-40-тан 50-ден асып кетті балаларым десеңіз, онда сол кісілерге, аталарға, әжелерге айтқым келетіні, еш болмағанда әліңіз келетіндерді бұрып қалыңызшы немерелеріңізді. Олар жас шыбық. Соларды еш болмағанда ақыры басында әліңіз келмей тұрып соларды өткізіп алдыңыз балалар, енді әліңіз келмейді. Онда әліңіз келетін, ана кішкентай сәбилер жаныңызды ата, әже деп осы сіздің есіңізді ескеп, құшақтап өскен кішкентайларыңызды жақсылыққа қарай алып келіп, мешітке қарай алып келіп, мына имам деген мына кісі болады. О кісінің сөздерін тыңда, істеген ісіне қарап, көңіл бөл, әдебін үйрен деп жақсылыққа қарай тартыңыз. Міне, мүмкін сол жасаған күнәңіздің жуын мына өскен кішкентай сәби перзентіңіз жуып кетер иншалла. Бірақ біле біліңіз, қиямет күні атадан бала қашатын, баладан атана қашатын, ағадан іні, ініден басқалар қашатын, ағайын туыстар қашатын күнде сол балаларыңыз мойныңыздан алмасын. Ей әке, ана, сен маған дінді үйретпедің, сен маған Алланы бар екендігін, бір екендігін үйретпедің, ғибадат қылу өміріміздің мән екенін үйретпедің, енді менімен бірге дозаққа жүр деп сізді тартқыламасын деңіз. Сол нәрседен тәубе етіңізге тура келеді. Дәл сол сияқты көршіңізге де, ағайын туысыңыз, бауырларыңызға да дін хабарын жеткізу бұл сіздің мойындағыңыз нәрсе.